Айбек Асқарбекұлы. Дінтанушылар форумының маңызы ерекше. Жыл сайын бұл форумның маңызы артып келе жатыр. Жыл сайын осындай біз сияқты дінтанушыларға, жас дінтанушыларға және де жоғарғы буын дінтанушылар ортасында тәжірибе алмасу, бір-бірін көру, бір-бірін тану, бірінің білмегенін бірі біледі, бірінің тәжірибесін бірі білмейді, бір-бірімен тәжірибе алмасу, бір-біріне жаңағы тәжірибелерін үйрету барысында бұл форумның маңызы өте ерекше. Және де бұл форум елімізде осындай дінтанушылардың бар екендігін бұқаралық ақпарат құралдары арқылы басқа жерлерге көрсету, басқа жерлерге таныту да бұның орны ерекше. Біздің елімізде де дінтанушылардың бар екендігін, бұлардың осындай мәселелерді қоғамдағы өткір өзекті мәселелерді көтеріп, осы мәселелердің шешімін қалай тапсақ, осы мәселелерді қайтсек те біз шешсек, бұл тығырықтан қалай шығарсақ екен деген мәселелерді бұл жерлерде көтеріліп, еркін айтылып жатыр, еркін пікір алмасу болып жатыр. Бұл форумның маңызы өте ерекше. Және де дінтану ғылымын оқытатын оқу орындарымен арнайы меморандумдар отырып жатыр. Ол жердегі мұғалімдерді марапаттап жатыр. Ол жердегі мұғалімдермен тығыз байланыс орнатып жатыр. Ол жерден шыққан оқушылардың, ол жерден шыққан студент мамандардың келешекте жұмыс жасап кетуіне жағдай жасап, яғни бұл форумның талқылайтын мәселесі өте өзекті, өте кең ауқымды деп айта аламын. Осымен бесінші рет өтіп отыр. Келесі жылы да көшпелі түрде өткізсек деген мәселе қарастырылып жатыр. Бұл өте бір жақсы ұсыныс, жақсы бір жиын деп мен өз басым есептеймін.